Қазақстанды құтқарушылар Ауғанстанға аттанды. Олар жойқын зілзала кезінде ғимараттары жермен жексен болған Герат өлкесінде іздестіру құтқару жұмыстарымен айналысады. 45 адамнан жасақталған топтың ішінде республикалық жедел құтқару жасағының құтқарушылары, кинологтар, апаттар медицинасы орталығының дәрігерлері мен фельдшерлері бар. Олардың дені Түркиядағы жер сілкінісі кезінде құтқару жұмыстарына қатысқан. Төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша, жасақ қажетті жабдықтармен қамтылған. Ал гуманитарлық жүк түйілген ұшақ Шымкент қаласынан шуға әзір. Айта кетейін, табиғат апатынан зардап шеккен ауған халқына көмектесуді жауапты органдарға мемлекет басшысы тапсырған.